Ресейде маусымдық вирус COVID-19 инфекциялармен бірге көк жөтел ауру кеңнен тарауда. Тіпті мектептер мен балабақшалар карантинге жабылып жатыр. Бізбен тікелей байланысқа Мәскеудегі меншікті тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, қайырлы кеш, эпидахуалды баяндасаңыз. Ярмангүл соңғы 6 аптада Ресейде эпидемиялық ахуал нашарлады. Дәрігерлердің айтуынша, аурудың өршуінен омикронның эри және пирола деп аталатын жаңа нұсқаларының таралуы себеп. Сондықтан елде карантиндік шаралар қайтадан қолға алынды. Мәселен, Мәскеудегі метролардың жанынан жылжымалы вакцинациялау орталықтары ашылды. Онда Ресейдің 18 жасқа толған кез келген азаматы келіп, на сегодняшний день министрліктің мәліметіне сәйкес балалар мен ересектерді вакциналау үшін 60 миллион екпе сатып алынды. Вакцина 3 және 4 компонентті болады. Бүгінгі күні 50 миллионнан астам адам екпе қабылдаған. Кей жоғары оқу орындары қашықтан оқу режиміне көшті. Ал мамандар 90 айында эпидемиялық ахуал одан сайын нашарлап, тіпті коронавирус жұқтырғандарға арналған ауруханаларда орын тапшылығы туындауы мүмкін екенін айтады. Сондықтан мемлекеттік мекемелер қазір қызметкерлерін екпе салдыруын қадағалауда. Армангүл. Рахмет, Индира.